Түркістан облысында шектеу шараларына қарамастан тұрғындардың өміріне қатер төндіріп, той жасайтындар қатары әлі де көп. Қазір тарқатылды, мынау мобильді группамен біргелікті, барлығы түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Полицейлер жыл басынан бері 734 жиын тойға тосқауыл болды. Мәселен, таяуда Ордабасы ауданында үй ауласында өтіп жатқан беташар тойы тоқтатылды. Осыған ұқсас дерек Отырар ауданында да тіркелді. Той иелеріне әкімшілік шара қолданылды.